көп бүрілі түркі жұртының ту тіккен отаны шығыс, яғни Алтай болса, оның ұлттық рухын, ерлік дәстүрін сақтаған өңірдің бірі Тарбағатай деп білеміз. Қазақ халқының тәуелсіздігі жолындағы күреске бар ғұмырын арнаған жолбарыс жонды Тарбағатай өңірін жоңғар шапқыншылығынан қорғап қалған Дарабоз батыр Қабанбай, Ер Дәулетбай, Би Боранбай, Хан Тоғас, Көкжал, Барақ сынды бабаларымыздың ерлікке толы жауынгерлік жолдары өлкеміздің батырлар жырлары ретінде мәдени мұраға айналды. Батыр бабаларымыздың жорық жолдары, жауға ойран салған құба жондары әлі де сол қалпында, өйткені жер көшпейді, тау өзгермейді. Бисмилла сөз бастайын Дәулетбайдан, батырлық, ерлік, өрлік шыққан жайдан, кешегі қалмақ қазақ соғысында жауына жасындай боп қылған майдан. Дәулетбай Қабанбайдың інісі еді, алты жұмық бес сатының ырысы еді. Хас батыр Қабекеңе серік болған ішіңде батырлардың ырысы еді. Атасы бай жігіт те жұмық еді, жасыңнан ерлік жолын қуып еді. Жұмықтан алты бала бірі саты, сатыдан Ер Дәулетбай туып еді. 15-те аттың жалын тартып мінген Қабанбай Қасай батыр соңына ерген, 50 жыл Дарабозға серік болып, өл-өлгенше жұбын жазбай бірге жүрген. Ерлігің бабалардың айтпақ керек, бүгінгі азаттыққа болған себеп, Дәулетбай өзі батыр, өзі сері, бітімі өзгелерден болған бөлек. Аққұба өткір жүзді сұлу мұртты, адам еді заманыңда болған мықты, маңырақ сеңгір бойы соғысында тағы да ерлігімен аты шықты. Қалмақтар сеңгір талын паналаған, қазақтар шебін бұзып ала алмаған, жаңбырдай қарсы жауған қалын оққа ешбірі жүрек жұтып бара алмаған. Батырлар абал таппай тұрып қалған, қалың тал қалмақтарға болды қорған. Сол кезде атой салып Ер Дәулетбай қалмаққа қабан байлап ұран салған. Жауына қабан байлап тура шапты, қалмақта қарап қалмай оқ боратты. Мың жерден дәлдеп көздеп атсадағы ешбірі бабамызға дарымапты. Қалмақтың сеңгірдегі шебін бұзды, талайын қарыс келген жер құшқызды. Манағы садақ тартқан мергендерін сүйретіп ат бауырына қан құсқызды. Қанды су қан боп ақты тағы-тағы, бытшыт болып жеңілді қалмақ жаны. Бахадыр Ер Дәулетбай бастауымен қалмақтың беті қайтып сынды сағы. Қалмақтар өрлей қашты қанды суды, соңынан өкшелетіп қазақ қуды. Шілікті Баймырзадан арасырып, жерлерін Тарбағатай азат қылды. Ереді Ер Дәулетбай аруақты, ұрпағы мекен қылған маңырақты. Жеті ұл күндігінен бабамыздың тұңғыш батыр болды көтеш атты. Көтешпен Сарқұлдайын батыр шықты, жанұзақ әрімжандай ақын шықты. Уанбай мүлік қажы қани қалпе дін ұстап шариғатқа болды мықты. Қайырбай Дәулетбайдың соңғы биі, ол кезде ел мен жұрттың кеткен күйі, Әбілқас арыстанша арбаласып, қызылдың зәре құттың алған дейді. Айналдың Дәулетбайдай бабамыздан, үш ғасыр бұрын өткен арамыздан, осындай бабалардың ерліктерін шығарма ей жас ұрпақ санаңыздан. Алты жомақ, бес сатымыз татулықпен табысқан. Қабанбай мен Ер Дәулетбай, тұлпар мініп туыстап, ұзақ жылдар жерін қорғап, жоңғарлармен соғысқан. Дара тұлға Дәулетбайлап, жаудың ысын басатын, азат елдің жайын ойлап, асулардан асатын. Желбірейді көк туымыз, бағымызды ашатын.
жайлы самал жел. Егеменді Қазақстан еркін азат бақыт ел. Тұлпар мініп тұстаған тұғырында нықтырып дәулет байдың мекені бол. Тарбағатай барқыт бел. Дара тұлға дәулет байлап жаудымасын басатын. Азат елдің жай ойлап асылардан асатын. Жел бірейді көк туымыз барымызды ашатын. Батыр елдің ұрпағымыз отан үлес қосатын. Атағың бар ер дәулет бай ғасырларға асатын. Үрде тұрған ел таңбамның үш би тұғым барызы. Ән ұран мен өтеледі қалқымыздың қарызы. Жер жүзінде бейбіт өмір құрып тұрса салтанат. Ер дәулет бай батыр бабам ақталарда парызы. Дара тұлға дәулет байлап жаудымысын басатын. Азат елдің жайын ойлам асулардан асатын. Желбірейді көк туымыз бағымызды ашатын. Батыр елдің ұрпағымыз отан үлес қосатын. Атағың бар ер дәулет бай ғасырларға өлі разы болмай, тірі байымайды дегендей, батыр баба рухын жаңғырту, тарихи тұлғасын мәңгі есте қалдыру бүгінгі ұрпақ парызы. Махаббат қайрат екеулеп шымырлатқаны денені. Көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі. Көк тудың желбірегені. Жан-жаққа тартпай қазағым, бір сөзге жинал дегені. Көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі.